Сәлем, құрбым! Менің каналыма қош келдің. Бүгін өміріңді жақсы жаққа өзгертетін керемет аффирмациялармен бөлісетін боламын. Каналымды жоғалтып алмау үшін тіркелуді ұмытпа. Алдымен айта кететін жайт, бұл аффирмацияларды күнделікті 5-10 минут таңертең, кешкісін, түсте жиі қайталап жүру, ол сенің өміріңе өзгерісті жылдам енгізуіне көмек береді. Және де аффирмацияларды тыңдаудан алдын өзіңе ыңғайлы, тыныш бөлмеге жатып немесе отырып құлаққаппен тыңдау кеңес етіледі. Егер сен жайғасқан болсаң, аффирмациямызды бастаймыз. Көзімізді баяу жұмып, денемізді бос ұстаймыз. Аяғымызды, қолдарымызды, мойнымызды, басымызды босатамыз. Жеңіл, бос күйде отырамыз немесе жатамыз. Басыңыздың жоғары жағынан нұр таралып тұрғандай, денеңізге нұр таралып жатқандай сезімде болыңыз. Сол нұрды елестетіңіз. Ол нұр сіздің басыңыздан мойныңызға қарай, мойныңыздан жүрегіңізге, кеудеңізге, бүкіл денеңізге тарауда. Бұл нұр сіздің ішкі әлеміңізді, бүкіл денеңізді нұрландырып, қайта жандандыруда. Терең тыныс аламыз. Әр тыныс алған сайын сіздің денеңіздегі жаман ойлар мен негативтер, реніштер шығып жатқан сезініңіз. Және де тыныс алған кезде сіздің денеңізге қуаныш пен молшылық кіріп жатқанын сезініңіз. Ал енді менің артымнан баяу және сенімді дауыспен қайталап отырыңыз. Өзіңізге ыңғайлы іштей немесе сырттай айтып отырыңыз, дауыстап. Менің бүгіннен бастап өмірім өзгеруде. Жаңа мүмкіндіктер ашылуда. Мен өзгеруге дайынмын. Менің санам ашық және еркін. Мен өзіме сенемін. Менің күнім жақсылыққа толы. Менің өмірім күн сайын жақсарып келеді. Мен әр қадаммен арманыма жақындаймын. Менің энергиям таза, ойым анық, жүрегім тыныш. Мен бақытқа, табысқа, махаббатқа лайықпын. Менің өмірімде бәрі мәнді, бәрі мен үшін. Мен қиындықтарды жеңіл қабылдаймын және оңай еңсеремін. Мен жаңа мүмкіндіктерді таратамын. Әлем менімен бірге жұмыс істейді. Мен өз өмірімнің авторымын. Жаңа тарауды қазір бастаймын. Менің болашағым жарқын. Мен оған сеніммен қадам басамын. Менің санам ойымды, ойым өмірімді өзгертеді. Мен жаңаланамын, күшейемін, ашыламын. Алла мен үшін барлық мүмкіндіктерді күн сайын беруде. Мен ол мүмкіндіктерді жақсы жаққа пайдаланып, өмірімді жылдам өзгертемін. Алла мен үшін барлық ризық несібені беруде. Мен ол ризық несібені жақсы пайдаланып, өмірімді өзгертемін. Менің өмірім күн сайын қуанышқа, сәттілікке, молшылыққа толы. Менің әр бастамам мені табысқа алып келуде. Менің айналамда тек жақсы ниеттегі адамдар, жақсы жандарға толы. Күн сайын жаңа достар, жаңа орта және жаңа мүмкіндік. Менің өмірім Әр күнім, әр сәтім қуанышқа толы. Менің өмірім қазіргі сәттен бастап өзгеруде. Менің таңым қуанышпен атуда, қуанышпен батуда. Менің армандарым оңай әрі тез орындалуда. Мен қалаған мақсаттар, мен қалаған заттар, мен қалаған өмір тез келуде. Мен бақыттымын, баймын, дәл қазір бармын. Ал енді көзімізді баяу ашып, қолдарымызды қимылдатып көреміз. Осы энергияны күніне кем дегенде 3 рет сезінуге кеңес беремін. Осы аффирмацияларды жиі қайталау арқылы сіз өз өміріңізге жақсылықты, молшылықты жылдам тартасыз. Жақсы ойлау ол өміріңізге жақсылықты тез алып келеді. Сол себепті бұл аффирмацияларды күніне кем дегенде 3 рет қайталаңыз. Мүмкіндігінше бос болсаңыз қайталап жүре беріңіз. Жиі қайталау өміріңізге тезірек өзгеріс енгізеді. Осы сияқты аффирмация мен медитациялары каналымда өте көп. Көріп, тыңдап, өз пікіріңізді қалдыруыңызды сұраймын. Өміріңіз жақсы жаққа тез өзгеруіне тілектеспін. Сау болыңыз.